Хей, ассалаумағалейкум, жігіттер! Бүгін бізде ерекше, Қазақстанда болмаған шоу: Қарапайым баттл. Иә, бізде осындай керемет қонақтар бар. Ережесін қысқаша түсіндіріп кетеміз. Бізде үш команда болады. Үш команда үшке бөлініп, үш түрлі авторлық трек шығару керек. Екі команда шығып кетеді, бір команда қалып, әнін жазады 30 минут уақыттың ішінде. Одан кейін екінші команда, одан кейін үшінші команда. Соңында әр үш команданың әнін тыңдайтын боламыз және де бағасын беретін боламыз. Иә, достар, қатысушыларды таныстыра кетейік. Бізде бірінші командада мен, Нони және де Қазбек, осы студияның владелесі жалпы. Сосын бізде Бикул, міне. Ал екінші команда бізде кім? Бізде, короче, команданың аты Айсты болды. Қалай? Айсты. Арыс. Симпл. Тимур дегенсіз ғой. Е, Үшеуміз мана, бірге мощь, барамыз. мощь, мощь. Иә, бізде екінші команда, міне, Арыс, Тима және де Симпл. Ал үшінші команда бізде кім? Үшінші команда бізде айтуға болмайтын бір жігіт, атын айтуға болмайды. Достар, мынау кім, мынау? Шетелден келген Гарри рэпер. Поттердағы Кім кім екен ұқсап? жалпы? Алло. Алмаймын мұны. Бұны комментарий жазсын, кім екен. Комментарийге жазыңдар, мына қатысушы кім бізде? Америкадан келген. Және оң жағымдағы Арман деген актер, әнші, в общем. Иә, өзің? Мен өзім Асқармын. Өзі Асқар. Команданың Иә. аты қандай, бар ма өзі? Команданың атын қазір қоямыз попозже. Біз қойып тастадық уже. Жоқ, бізде 3 А. Үш А. Иә. А, иә, үш А, трипл А, трипл А. Біз Біз NBK. Ойбай. NBK. NBK. Және достар, NBK. Ал, құрметті достар, біз шоу деп жатырмыз, бірақ осы шоудың инструменталын, дауысын жазып, әдемі кейіпке келтіретін ол Диар бауырымыз, міне. Бұл мен үшін ең оңай шоу болады, өйткені мен Америкада Тупак, Нейт Дог, Снуп Дог, солармен рэп жазып кеткем. Так что бұлар маған конкурент емес. Где ты с P. Diddy, короче, работал, да? Плюс-минус? Жоқ, Паф Дэддиге вечеринкасіне барғам. Па Диди. Үстімнің бәрі май май болып қайттым. Адам ауыстыруға бола ма командада? Болмайды екен. Или бір өзім, мен бір өзім бөлек шығара беремін. Болмаса төрт команда қосып, төрт команда қателесіп бізде. Иә, құрметті достар, ең алғашқы тұсаукесер бөліміне қош келдіңдер. Біз өзіміздің видеомызды бастаймыз. Қазір екі команда шығып кетеді. Бірінші команда осы жерде қалып, 30 минуттың ішінде өзінің нөлден авторлық трегін жазатын болады. Айсты бірінші бастайды, одан кейін біз NBK, одан кейін Triple A. Ең басты нәрсе, құрметті достар, менің үстімде қандай футболка? Қарапайым, қарапайым. Жалпы, жігіттер, кім бүгін жеңіске жетеді, кімнің трегі ең мықты болып шығады, сол командадағы үш жігітке осы қарапайым футболкасы сыйлық. Е, е, қазір Сыйлық па не? Нони, біз ұтып кетеміз ғой. Сенің командаңдамыз ғой, например. Командамда. Бізде команда на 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 уже дайын ғой, команда на. Е, сол трекке пайдаланыңдаршы. Пайдаланамыз. Команда трипл, команда на на. Все. Олай болса, жігіттер, видеоны бастайық. Лайкты басқан болсаңдар, екі команда шығады. Бізде ең бірінші кім қалды? Айсты. Айсты қалды. Кеттік. Ал, құрметті достар, бізде, міне, Айсты командасы мына жерде отыр. Айсты 150. Иә, осылар бастайды. Менің қолымда таймер тұр. Қазір 30 минутты таңдап басатын боламыз. Қазбек менің командамда болғанымен, осы жерде қалады, өйткені студия осы жігіттікі және де бізде Диар бауырымызға көмектесіп, кейбір моменттерде қалай жазу керек екенін Чисто технически. Иә, технически көмектесіп отырады, бірақ бұл біздің командамыздағы жігіт. Кеттік. Ал, міне, назарларыңда бізде 30 минут тұр. Старт болды. Міне. Все, кеттік, брат. Все, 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 время пошло, время пошло, время пошло, все. Так, пацаны. Ес жап! Ес жап дедім саған! Все, слушаю, пацаны. Пау, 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 пау. Жоқ, бізде ема кипиш, паника басталып кетті. Я. А что, сен осыны қойдың ба, не? Ты что, это поставил? Да, подготовили. Может, давай үш өлең тыңдап көрейік. Давайте, давайте. Просто время ваше идет, мне как бы технически я подготовился. Жоқ, Если, если прям вдохновение придет, келесін Все, давай көреміз, дальше, келесін дальше, go, көреміз. go, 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 тогда. Время не терять. Правильно говоришь. Да. Переберем варианты, не торопитесь пока, есть время, успеем. Еще раз текст? Йоу. Басын қойсаң болады, иә. Следующий, следующий. Тимур, до дропа переключился. Ой, дай, Диана. О, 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 о. Клуб келіп қой, клуб. Бастан қойшы, бастан, самого начала. Изначально Начало. поставь. Изначально. Я должен почувствовать, понял, супер. Ау! Деп па? Да. Ё-моё. О, о, нормально, нормально. Нурба on the beat. Салам алейкум, брат. Қазақша шығарасыз, мотив шығарып алайық, братан. Мотив, мотив. На выбор еще. Сам контролируй. Давай, 5 минут, жігіттер. Ну, нормально сияқты, да? Осыны, осыны көрейікші. Қалай ойлайсыңдар, жігіттер? Чего берем? Е, осыны көрейік. Все, скачивай его, да. Да-да, по факту я выйду тогда, может? Да, Не, мы не, не, уже- не. Что сен не сен бұған не Вот айтасың? это техническую Во-первых, часть. технические части, да. Ну, Да. в принципе, он разбирает все, что надо А, сказать. біле ма? Я Основ... думал, Нет, он не знает. основное я ему сказал. Основное я ему сказал. Болды ғой. Қалғанын уже это текст и запись, это ваша тема уже. 23 минут қалды. Шыға бер онда. Жоқ, По жоқ, факту. шығма, қалшы, қалшы, По факту. родной. Ассалаумағалейкум. Чикен микстен заказ берген бе едіңіздер? Иә, иә, заказ бар. Что там? Сіздер блогер емессіздер ме? Иә, блогерміз. Қазылаған блогерлер емессіздер ме? Иә, иә. Фанаттарымыз ғой біз. Ой, Иә. мынау не, чикен микс қой, иә, Иә, сендер? иә, чикен микстен. Е, мына чикен микс па не? Иә. Ё-моё! Чикен микс жеп көргенсіңдер ма? Жеп көргенсіңдер ма? Маскадан тема кетіп отыр. Ау, ау, ау. Көріңдерші. Ана өлді мынау. Чикен микс, жігіттер. Астана қаласында заказ беретін болсаңдар, бүкіл мәліметтер назарларыңда және де видеоның описаниясында. Я все подключил, все Да? поставил, да? Я просто сейчас запишем, да, Мотив, просто. мотив, мотив, лақтырып жіберші, родной. Мотив. Давай, Я. давай, давай. Все, запись идет. Ушел, ушел. Вот это simple. Аман жоқ. Тимур Мар. Hey. Yeah. Driving on my body, ding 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 ding, sanity. I can see them don't body. Rounding up, seen on my body. Who the cat is in the la daddy? I'm doing the gin on la body. Shoot it, shoot it, shoot it, shoot it. Rounding on my body, ding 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 ding, sanity. I can see them don't body. Rounding up, seen on my body. Who the cat is in the la daddy? I'm doing the gin on la body. Shoot it, shoot it. I can see, can see, I can see, party. I can just see the kitchen, pizza, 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 Е, мынау тема. Ебана, Басына, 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 да. Басына андай ақайлап кірейік та. Ю! Осыған Ана басына басына кірдің ғой, ақайлап ше. Ау деп. Иә, иә, Ну-ка, иә, осы. Жар, начало. Осыны бір бір пісіріп жіберейік, давай. АСТ 150. Ну-ка, послушаем. Бұл жерде АСТ. Можно? АСТ 150. Ема! Давай, давай, былай істе, қара. Можно вот это убрать кусочек? Бізде кім вообще команда? Қандай команда деген артта задний фон болады. Задний фон болады. А, короче, давай, давай, вообще, начало, вообще, начало, давай так вообще, сделаем, начало. Типа ушу, стоп, стоп, короче, стоп. Бұл жерде АСТ 150 дегенде, ау деп кіреміз. Давай, давай. А вы Давай, типа давай. сзади, типа суета наводите, Давай, суету. давай, давай, Да, давай, солай давай, емес давай. примерно, Иә, да? иә, мен түсіндім, түсіндім. Бізде уақыт кетіп жатыр. Осының бәріне 3, 5 минут кетті біздің ақылдасуымызға. Импровизация? Да. Все, включаем. Жігіттер, давай хит жазып алайық. Кім вообще бізге қарсы шығып жатқан? Е, біз АСТ мында осындамыз, біздер болды, қорықпаңдаршы. Айырамыз қазір. Все, все, все. Айырамыз Есть, қазір. есть, чуть-чуть. Давай. Жігіттер, давай хит жазып алайық. Кім вообще бізге қарсы шығып жатқан? Біз АСТ мында осындамыз, біздер болды, қорықпаңдаршы. Айырамыз қазір. Айырамыз қазір. Мы чуть опоздал, айырамыз қазір. Чуть надо. О, Давай теперь запишем. Текст запишем. Давай. Жігіттер, бізде бірінші команда дауыс жазып жатқан кезде біз мына жерде Қол ашып жатырмыз. Заказымыз келген ғой, тамақтанып отырық от души. Дунияға рахмет сізге. Сіздің Иә. арқаңызда осылай. Ас болсын. Дунияға шақырып тұрыңыз. Мынау кім болды сонымен? Кімсің сен, брат? Мен ең мықты известный адам әлемге. Міне, бізде Қазыбек келді, как раз сен нең туралы айтып отқан. Бұл жерде ән айтуды үйретеді. Да. Өлеңге сөз де жазып береді. Музыкалық аспаптарда ойнауды да үйретеді. Полностью. Бүкіл, любой. Және де ән айтуды үйренгеннен кейін, гитара тартуды үйренгеннен кейін, мысалы, трек жазғыларың келсе, тойға, может, для себя, оны да жазып береді. Студия бар. Және видеохостинг бар. А, видео түсіріп береді. Simple. Иә, simple. Жалпы осы коттеджный городок, описанияда бүкіл данныйлар бар. Келсеңдер, сендерге нөлден готовый продуктке дейін бүкіл нәрсені істеп береді. Атымыз Мюз Академия, а студияның аты Пышақ. Иә. Пышақ Studios. Менің Келіңдер. Менің Және Алтыбақан командасы. Жоқ, менің ең Алтыбақан. Пышақ, брат. Мен Алтыбақан. Пышақ деген бұл вообще ең бастысы бізде Knife деген Алматыда сөз ғой ағылшынша, білесің ба? Knife деген сөз. Да. Алматыда Ержан брат деген бар, кейс продюсер, сол екеуміз бірге ашқан студиямыз. Негізі ол Назима, Сеймо, жаңағы Ализаде деген Өзбекстан әртістерімен жұмыс істейді және де басқа әртістермен, Samsung, реклама, үлкен үлкен компаниямен жұмыс істейтін бала. И біз екеуміз студия ашқан кезде пышақ деп сэмплды қиямыз деген форматта айтқанбыз. Пышақпен музыканы қиып қиып өлең шығарамыз деген форматта болған. Және қазақи пропаганда, брат, енді пышақ. И, думаю, лучше пышақ, чем Empire Studio, там А Studio, Б Мен Studio. енді Америкаға барған Чем кезде на английском. Knife деген ашам. Лучше пышақ, чем вилка, братан. Вилканың Брат, брат, лови, брат, йоу, Вилканың по-любому. қазақшасы қандай вилканың? Йоу. Шанышқы. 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 Жоңышқа. Подожди, Джордж, разве? Жоқ, шанышқы. Шанышқы? Менің студиям шанышқы студия. Жоқ, біздің студия қылыш. Вилканың қазақшасы, жеге, не емес па? Жер татақ, жер татақ емес па? Вообще басқа, прикинь, вообще в другую степь. Бұл тоже пропаганда. Иә, дұрыс, дұрыс. Примерно шығара бер, шығара бер. Жоқ, примерно ұрып прикол шығара берсе, пофиг. Сөздер болса болады. Там ұйқасу қажет емес. Аха, бізде күнде жай вайб, менде бәрі окей, түнде көшеде, күнде плей, қалғаны іші мини гейм. Бұл AST шығарады жаңа флейм, Орифлейм, тиеме бізге как Орифлейм. Базара нет, базара нет. Түнде көшеде, күнде плей, қаланың іші мини гейм, е. Свет қоспайын. Бұл біздің помещение екінші этажда. У нас здесь уроки вокала, орысша, қазақша үйретпеңіздер. Сабақ жүргіземіз осы жақта. Мұғалім осы жерден сіздерді тұра салады. Отырасыздар. Және Ема. Джастин Бибер кетті. Don't wanna lie, don't wanna lie, love. Сенің көздеріңнің қарындайын, әуенді тыңдайын. Қош келдіңдер, Алтыбақан командасы. Біздің мектепте әуенді жазады, айтады, шырқайды, бәріміз бірге айтайық әуен. Көздерің дала, сезім оралшы, бәріміз бірге қосылып айтайын десек, бұл әуен жоқ екен әлі. Шығардым жаны ғана бұл әуенді, жаным, аңсадым сені. 1 миллион просмотр болып кететін видеоның қатарында болсын бұл. Уау, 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 yeah. I just wanna feel me to Тигр, тигр. Айбай, болды ғой мынау. Ашың сам, ашың сам, ашың сам. Давай, давай, давай. Ашың брат, ашың брат, дай что-нибудь красивое сам спой. Кімді таңдап Кешіңді өткіздің, кімнің айтқан сөздеріне ердің? Түніменен көшеде алыстың, білмедім қай жын саған жабысты. Өмір ағын, сезім жалын, көңіл көлші, білші, уақыт сыншы. Заманауи қыз мені байқамай, әдемі суреттеріммен алдай, өлшеулі уақытын пайдаланбай. Заманауи қыз жүрші адаспай, заманауи қыз мені байқамай, әдемі суреттеріммен алдай, өлшеулі уақытын пайдаланбай. Заманауи қыз жүрші адаспай. Ай, сен жүрші адаспай. Ай, сен жүрші адаспай. Біле білсеңдер, осы біздің қарсыластарымыз, брат. Жалпы, иә, мен мына жерде бүйтіп тұрмын өзімше. Қарсыластарымыз мощный екен. Қарсыласымыз ғой мынау, ё-моё. Жігіттер, жігіттер. Бірақ бізде осал емеспіз. Жалпы 13 минут қалған еді. Да? Ема, кеттік, Аслан. Кеттік, кеттік. Бізде уақыт болды бірінші командада, достар, примерно. Кеттік. 30 минут вообще мало екен. 30 минут мало? Вообще мало. Это хорошо. Сөз Для нас. жазғанбыз әлі. Запись жазбаған жоқсың. Это для нас хорошо. Все, не успеешь, брат, не успеешь, отвечай. Нет, по факту, по факту, по факту можно сделать. Не, вообще үлгермейсің. Дима, сендер сияқты емеспіз. Все по факту, Тима. Все, выходим. Негізі біз Ақындар уақыт. На скорость болу керек еді ғой негізі. Мы изначально говорили, да. потом нет такого момента, что если біз үлгермей қалдық, хоть на приколе, хоть только минус у вас, Да. то что-то хоть Нет, покричали. они должны были вот это учесть. Учесть, Там да. типа 10 минут потратить на это, 10 минут и 10 минут. Причем, Я, брат, я. когда я был, это 30 учитывалось. минут деген Они жоқ. вот Жоқ, Бес жоқ. сағат, наверное, бес сағат. Болды, болды, болды. Ездим, да? Иә, иә, болды, кеттік, кіреміз, жігіттер. Уақыт жоқ қой. А, болған жоқ па? Сигнал болмады ма? Подожди, было 13 минут, Брат, было, я өшіп кетті засекал. ғой, өшіп кетті ғой. Все, заходим, заходим. Жоқ, таймер болған шығар, таймер. 5 минут бар, 5 минут бар дейді. В смысле 5 минут бар? 5 минут бар, сен былай айтасың ғой? 6 минут. Конец, телефон где? Мешает, мешает, мешает. Ау, время, время. 5 5 5 5 5 минут, 5 минут, 5 минут. 5 минут. 5 минут. А, болды. Всё, Кет, кат, кет, кат, кет. кат. 5 минут бар, все, кеттік. Сендер біздің бір минутымызды алып Две Болды, минуты болды. дадим, 2 минуты дадим сверху. Давай, давай, давай. Базару ноль. Давай. Короче, я у них увидел, у них там только один тейк, там буквально 4 слова. Брат, И one всё. take, да, вот в чем прикол. Мы сейчас давай, мы же сотрудничаем, как бы против, наоборот, играем. Хоть и one take, без даблов, без бэков, Да, да, но да. картина, концепт трека, структура должна быть. Да. То есть Да, структура да. деген, достар, мындай момент. Текст болсын, просто напел, хотя бы әндеттің оны, андай әдемілеп, оны сводить етіп, Керек емес. оны ондайды көрсетпейміз. Ондайда, то есть, если в конце песня заходит сіздерге, ну там, Нони брат уже, думаю, сіздерге түсіндіреді бәрін. Если сіздерге өтіп жатса, ұнап жатса, андай момент болып жатса, біз уже оны басқа нұсқада көрсетіп сіздерге шығарып Прикинь, такой момент, да, парадокс, мы там успели и тейки, и бэки, в чмыки, все. Тоже возможно, брат, тоже И возможно. они просто, наверное, разорвали. Тоже возможно, брат. Все. Просто, типа. Бәрі алланың қалауымен. Иә, сондықтан, достар, бұлар дейтін слишком мелочиться етіп кетті бұл жігіттер, үлгермей жатыр деп ше. Основаны құру керек 30 минуттың ішінде. Басында ереже айтылды, 30 минут болды, 30 минут. Бұл жаңағы, ё-моё, қандай болып еді жаңа текстім? Вообще перебить етіп жіберді текстімді. Так, так, так. Бұл жай ғана флекс, күнде көше. Ё-моё. А то время. Я сейчас все. Давай, давай, давай. Бар ма? Дайын ба? Біз бармыз ғой әлі. Потому что қазір мен Флексті убери вот этот, удали. Сен жүзің көркіңнен таң қалдым, сезімімді айтшы сен, жаным, бойынша менде сен бағың, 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 бағың. Сезімің көркіңнен таң қалдым, сезімімді айтшы сен, жаным, бойынша менде сенің сен бағың, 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 бағың. Пробуем, пробуем. 3 минуты, Джиги. Оның қасында, оның құшағында жат мені ойлама, ой, ойлама. Сен жүзің көркіңнен таң қалдым, сезімімді айтшы сен, жаным. Ехал, ехал. Или можно заново просто переписать, нет? Не-не-не, брат, идеально написал. Вот сюда, вот сюда перейдешь, вот сюда. Ты просто сказал удалить, я удалил. Нет, не этот. Который первый, да? Жай ғана флекс, күнде көше. Ай. Бля, ты удалил, да? Все, а то өзің удалить деп айттың. Не-не-не, ол Да? емес. Ну ты сказал, удали, удали. Жай ғана флекс. Сен бір жазасаңшы басынан болды. На, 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 на. Перевес, На, на, на. Перерыв, перерыв. Е, уақыт жоқ. Simple, перерыв. Перерыв сөз бе. Ща, ща, ща. Сен бір қоссашы өтіктен. Прикол қоссашы. Қоссашы, Время нет, давай, саған время комиссия нету, емес қой саған. Нет, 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 30 секунд, 30 секунд, бір рет, бір рет, бір рет, бір рет, бір рет. Нет, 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 еще раз, заново, заново, 30 секунд. Е, өтік перевес. Бізде уақыт жоқ, артта от. А, ё-моё, е, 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 үлгерген жоқпын. Уақыт жоқ, е, е, таймер бітті, е, е, бір нәрсе айтасыз ба? Ба? Не айтамын? Уақыт жоқ, жоқ. Уақыт бітті. Үлгермей қалдым. Go! Я. Все. А, ё-моё. Теперь поставь заново. Заново поставь. Бауырлар, тихо, тихо. Все, тыңдау жоқ. Тыңдайықшы. Мына команда нарушают жестко. Ctrl-S, выходи с Уақыттан проекта. асып Выходи с кетті проекта. негізі. Выходи с проекта. Всё. Все, Ctrl-S, выходи с проекта. Выходи с проекта. Он на место не поставил. Я поставлю это, это я поставлю потом. Все, Ctrl-S, выходи. Что, қоя сал? Жігіттер, бірінші команда бітті, екінші команда. Қазір бізде Алихан брат оператор ар жақта перекусит там. Кішкене энергия жинап алсын, біз кіреміз. Все, давай. Кет. Е, сендер дайындалып алған шығарсыңдар уже. Нет, у нас на GoPro все снято, брат. Ал, құрметті достар, екінші команда кірді. NBK. Бірінші команда не істеген біз мүлде білмейміз. Ан жақта болдық. Бірақ қызықты, бірақ қызықты. Өте қызықты. Өте Мен қызықты болды. тыңдағым келіп тұр олар не істегенін ше. Дайынсыңдар ма? Эмоцияға беріліп кәдімгідей. Иә, жетпей қалды, уақыт жетпей қалды. Уақыт керек болып кетті ғой уже. Енді 30 минутқа олар үлгеру керек еді. Иә, 10 бірақ минут ол текст, страховой 10 деп минут тұрды. типа айту, 10 минут орындауына қою, Регламент брейк, бойынша. анау мынау, иә. Все, біз дайынбыз. Таймер менікін қояйын. Иә, таймерден бастап, все, Иә. біз бит таңдаймыз. Тура сол форматта, қалай балалар жұмыс істеді, тура сондай форматта біз жұмыс істейміз. Иә. Ал, құрметті достар, міне бізде таймер. Барлығы әділ. Старт болды, кетті. Бисмилля, кеттік. Поехали. Выбирай песню. Бисмилля. Дальше. Скучно сияқты. Дальше. Дальше. Таңдауға 5 минут есептеп жатырмын, брат. Все, брат, 5 минут, понял. 5 минут. Тема. Ебана, кайф қой. Качает? Да, но сможешь ли ты уложиться по тексту? Где ты? Выбирай его. Все, Давай. все, на него пишем. Болды осы. Все, выбирай проект. Открывай проект. Ема. Минус таңдауда біз уақытты өте үнемдеп тұрмыз мына жерде. Иә, иә, иә. А то таңдай берсең, брат, таңдай бересің, потому что ол жерде көп әдемі минус ше. Так что таңдай Опять берейік. же, Нурба Битс, ассалаумағалейкум, брат. Алтыбақан командасынан және Пышақ студиясынан, брат. Иә. Мына жерден алып шығасың ғой. Все, брат, я тейк, да? Е, жиги, типа бір немемен тоқтай салдық қой. Может, тағы бір екеуін көреміз? Да не, брат, Уақыт әдемі, болады, әдемі. брат, Иә, Та иә. команда очень долго выбирала. Ну, ну, ну. На это мы, соответственно. Нони, менің телефоныма читка тастай берсең, читка тастай берсең. А, давай, давай. Чисто, по факту. Пацаны тоже читали? Давай, Писались. Сенің көздеріңнен көрінеді барлық ғалымы. Все, дальше заново, заново. Все, поймал его. Сен, Уже ма, ема, брат. сенің Сенің көздеріңнен көрінеді неткен махаббат. Араласпадым менің менің. Все, заново, понял, понял, примерно поймал. Сенің көздеріңнен көрінеді барлық махаббат. Алыстамашы мен өтінемін. Сенің көздеріңнен көрінеді неткен махаббат. Алыстамашы тек өтінемін. Барлық махаббат. На вайбе, пацаны, на вайбе, на вайбе делаем. Просто на приколе. Сенің көздеріңнен көрінеді неткен махаббат. Алыстамашы тек өтінемін. В общем, жағдай мындай болды. Бізде уақыт шектеулі болды. Балдар кіріп шығып жүр. Мен төрт шумақ лақтырдым. Соның соңғы екеуін алып тастасын дедім. Бірақ полностью проектті сносить етіп тастады. Енді мен соңында уақытым жетпей қалды. Еще андай уақытқа қарап тұрасың ғой. Андай не кетіп жатады уже. Волнение кетіп жатады да, түк түк түк. Ана жақта еще есікті қағып жатыр балдар. Андай уже не кетіп жатыр менде. Волнение кетіп жатыр да менде андай ше. Мына жақта артист, бір артист бар. Қайсысы? Бір үмітпен қарадым ай. Айтшы маған, мен саған ұнадым ба? Nobody's tuning up to you, but I do. Something is so far away. I'm number I can see you. Sometimes I'm in bed of you. I just can't get far away. Hey, hey, all the way, DJ, let it play. Hey, hey, can you hear me? Oh. Сенің көздеріңнен көрінеді барлық махаббат. Алыстамашы тек өтінем. Алыстамашы тек өтінем, убирай. Читаешь вообще, да? Понял? А, мына жерде ма? Да. Брат, анандай ритм керек еді маған. Мына текстке. Да? Именно жаңағы. Все, не проблема. Мына жерден. А, сразу, ой, бля, пока Иә. Выключи, паузу не. Замьютируй. Все, на, после меня заходит там. Поставь, поставь. Ехала. Қара. Арамызда біздің айдала, сені қай қала алыстатса да, кедергі емес сені ойлауға, алыс болса да барым, уайымдама. Бітті. Пишем, Всё, пишем, стоп. пишем, пишем, пишем. Арамызда біздің айдала, сені қай қала алыстатса да, кедергі емес сені ойлауға, алыс болса да барым, уайымдама. Еще, нет, еще продолжить другим текстом надо. А, другим Чуть-чуть, текстом чуть-чуть. надо. На фристайле попробуй, брат, попробуй. Старое доброе, вспомни, өзің. Блин, окей. Вспомни, брат. Рэпті қойып кеткеніме уже 10 жылдан көп уақыт болды, сондықтан сол уақытта жазған бір текст есімде бар. Соны айтсам, мүмкін ешқандай қателік жоқ шығар деп ойлаймын. Күш уақ болып жүрегіме таралған, сенімен бірге болғым келетін көп арман. Сылдыр дауысың маған көңіл күй береді, жүрегім сөйлесе, сені сүйемін дер еді. Че там, нормально, да? Тема, брат, Бэки, брат, может, брат, заново, напишу? заново, заново. Да, пиши, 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 смело. Пока я допишу текст Бекулу. Короче, бэки я по два раза сделаю. Один бэк и то же самое, но на вторую дорожку. И, короче, первую дорожку направо, вторую дорожку налево можешь сделать. Біздің айдала алыстатса да, сені ойлауға барам, уайымдама. Можешь вот эту удалить и заново сделай. Не-не-не, оставь, оставь. Вот первую. Последнюю? Да, первую же мы, да, записали? Первый, а, Да. вот, первый брать. Да, первую убрай, убери, убрай. Убрай, новое слово, убрай. Это ставить все и запись, да? Да, вот эту заново сделай вот сюда. Көп арман, маған көңіл би, блин, маған көңіл би, көңіл күй береді. Давай. Маған көңіл күй береді. Сені сүйемін дер еді. Все. Все, короче, Бека, давай. Go. От него продолжение дай сразу. Сразу, сразу, сразу. Сначала. Теперь надо, брат, его прокачиваем давай. Давай, вдвоем. давай, давай. Мы с тобой сразу дали, теперь его давай. Давай. Брат, ты ему попробуй тоже накидать Давай, что-нибудь. да, Я да, просто да, я пробую попробую, тоже. да. Да. Сенің парақшаңа тараттым флоу, лүпілге толы фото, ғажапсың, воу. Нет, все, да, заново попробуй на фристайле. Сенің парақшаңа тараттым флоу, лүпілге толы фото, ғажапсың, воу. Сені іздейтіндер терең ойлансын, маған керек емес сенің тәнің. Короче, ему меня включаешь, и поверх меня, брат, поверх меня делай. Қосыл, кімге қосыл? Менің даусыма қосыла бересің. А, сен бірінші тың, құлағыңа ки, тыңдап ал. Бір екі рет қосады. Просто пару раз поставь. Просто, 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 просто. Мынаны ки. Бұл бейшара сол жақта тұратынын да білмейді ғой мынау. Өзімді аз сезініп тұрамын. Ё-моё. Сол жақта өзің мені тыңдайсың, оң жақта өзіңді естисің. Бірінші қазір запись қылмайсың, брат, тыңдап алшы. Осы жерде айтшы, осы жерде айтшы. Парақшаңа тараттым флоу, міне осылай. фото, сені іздейтіндер терең ойлансын, маған керек емес сенің тәнің. Болды. Всё, заново. Иә, қосыласың, чисто қосыласың, окей? Сенің парақшаңа тараттым флоу, лүпілге толы фото, ғажапсың, оу. Сені іздейтіндер терең ойлансын, маған керек емес сенің тәнің. Стоп. Фото ғажапсың ғой, проебался. Включи. Может, просто ғажапсың ғой. Тараттым флоу, лүпілге толы фото, ғажапсың, оу. Нет, не фото ғажапсың, а лүпіліне Текст, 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 ғажапсың текст. ғой. Нурик, Просто. Нурик, брат, слышишь тексты? Уберите, что мешает ему. Включи. Теперь без меня. Қара, что мешает? Сенің парақшаңа тараттым флоу, лүпілге толы фото, ғажапсың, оу. Фотоны алып таста, фото убираем. Да, лүпілге толы ғажапсың, воу. Иә, қара. Всё, Міне, кеттік. Лүпілге толы ғажапсың, о, просто сол кезде әдемі кетеді. Так, қайтадан запись басталды. GoPro қызып кетіп, қайтып қосылып жатыр. This is the end, this is the end. Hold your body. Никак не отпускает меня. Белые розы, о, желтые тюльпаны, о, и снова ночь седая никак не отпускает меня. Hey yo, put your hands up. парақшаңа тараттым flow, лүпілге толы ғажапсың ол. Сені іздейтіндер терең ойлансын, маған керек емес сенің тәнің. Все, меня убери. Он, нет, смотри, он заходит, потом выключаешь меня резко. Он вступит со мной. Менімен бірге басын кіріп береді. Тараттым flow, ғажапсың ол. Ойлансаң, сенің тәнің, сенің тәнің. Последняя строка Беки чуть-чуть назад надо сдвинуть, потому что он Меня убери, убери, выключи. Вот это. Сенің парақшаңа тараттым flow. Нормально, нормально. Ғажапсың ол, сені іздейтіндер терең ойлансын, маған керек емес сенің тәнің. Маған керек емес, маған керек Чуть-чуть емес. назад, Видишь? чуть вперед. Тараттым flow, ғажапсың ол. Терең ойлансаң, сенің тәнің, сенің тәнің, сенің тәнің. О, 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 о. Осы жерге ма? Айтсайшы. Ол болдырады. Айт ал. Айта берейін ба қазір? Да. Иә. Чё там, ұтылдыңдар ма? Ол болды бізде. Все, все, кеттік. Закончили? Да. 20 секунд. Вот, Он біз тоғыз. ерте шығып кете берейік, брат. Он жеті. Давай смело. Ерте шығып кетейік. Все, все. Диар, все, рахмет, Диар. Диар, стой. Да, каждый Диару, дай пятюню, дай пятюню, дай пятюню. Диар вообще лучший. Все, от души, от души, брат. Так, міне бізде Оператор 8 топ. секунд. За что, не за что. Оператор топ. Иә. Оператор топ. Оператор топ. Брат, все. Ладно, мы выкатили. Ладно, мы что там? А, ну, секунд, типа. Что там по времени? Вот. Все, Вот, мы, вот, вот. все, мы уже уходим, по Иә. идее. Мы уже ушли, по идее. Ладно, кеттік. Йоу, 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 Құрметті йоу. достар, бізде үшінші Triple A командасы. Таймер қазір басады, Асекең. И сәттілік сендерге. Сәттілік тілеме, брат. Сәттілік, иә. Ол и так бізбен, брат. Иә, сендермен ба? Таймерді көрсет. Так, отыз. Старт. Let's go. Все, уходим, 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 Всё, уходим. всё, Все, все, все. Давай, айырып тастайық. Triple A, не реплей, давай. Нравится? Нет, не очень. Знаешь? Қандай бар? Бит жағын жылжытып көреді. Дальше. Дальше? Ну, нормально тоже. Иметь будем в виду. Жарты сағат биттан да? 30 бит биттандық та? А такого нет, типа 90-е? Нет. Мы все в одинаковых правилах, вряд ли если здесь. А, попадет, то попадет. Я. Кэп, советую 5 минут убирать. Не-не, здесь он такой Не пойдет, да? грустноватый. Двигай, двигай, двигай. Не-не-не, это на лайте. Нужно прямо вот грусть, чтобы дал. Вверх, вверх, вверх. Да, более-менее. Файлами. О, Бля, я до него не дошел, прикинь. Ну, проданы, никто не обидится. Ауылда мен қой бақам. Ана, ана, ана. Мен түрім тауып ал, бля. You know what it is. Нормально, пойдет, Пойдет, Все, пойдет. Let's go, мы начинаем, все, жігіттер. Йоу, Ника! Йоу, Ника! Йоу, Ника, мы начинаем! Всех жігіттер! Пока бит оставь включенным. Короче, құрметті көрермендер, мындай челлендж. Мына екі баклажка осы жерде тұрады. Екі адам отырады, короче. Короче, екеуі тұрады да одновременно бастайды. Кім бірінші істіге жетіп қойған шығар, көреді. всё, всё, түсіндім. Түсіндің ба? Давай, давай. Бастаймыз ба? Ойнаймыз ба? Давай, екеуің кетті, давай, мен алдан түсірейін. Мына жақ слишком долго ғой, бір сағат болып кетеді, мына жерге дейін. Бір, екі, үш. А, ё-моё. А. О! О, Симплдікі болды. О! Ема! Е, құлады анау. Все, мына жер жеге финиш, мына жер финиш. Бірақ біз Симпл екеуміз мына жерге дейін барғанбыз. Төбеге дейін ба? Осы жерге дейін бардық. Е. Тұрды, тұрды. Тұрды. Ема, тұрды, тұрды. Ай, қара, қара. Жетіп аласың, арыс, тез тез, брат. О, давай, келесі, келесі, давай. Кім ойнайды? Кім ойнайды? Давай, Давай, сен. давай, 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 ты, давай, давай, ты. Давай. Бір, екі, үш. Первый раз, ба? Ай, ё-моё! Все ғой. Все, Болмайды, баклажка төмен қарады. Профессионал. Реванш. Что там, реванш па? Давай, реванш. Бір, екі, үш. Ема, мен вообще шайып кеттім бар ғой. Ей! Yes! Yes! Yes. Ей, yes! Ай, туда! Один-один, бір-бір. Третий решающий, третий решающий, кел, шешуші, үшінші, шешуші. Кел, кел. Бір-бір, кім ұтады? Бір, екі, үш. Yes! Yes! Че там? Кім бар там? Кім ойнайды? Кім ойнайды? Менімен. Кім ойнайды? Кім ойнайды? Ё-моё. Бірақ, бірақ сату ғой, бірақ сату. Осындай бізде мини соревнование болды арамызда. Лайк басыңдар. Біз, в общем, мында әңгіме айтып отырдық та, мен тұрдым да, үстіге қарап қалдым. Мына жақта стрекоза тұр ғой, 2 сағат болды тұрғанына. Инелік. Инелік. Мен ойлаймын да, ана Сені слушают внимательно. Потолокта екі аяқпен тұр да, аяғы талып қалған жоқ па екен 2 сағаттан бері? Бит включи, братан. Все, все, все. Прямо заново. Бит тұрып. Я, белый банан, Алматтан. Алматыдан Келе жатқан. Ақ банан. Алматы. Ақ банан. А, так, Шымкент. Чё там? Шымкент, Теміртау. Чё там? В общем, бәрі тау. Так, жігіттер, пресеты оставлю, и я выйду. Пресеты оставляю, смотри, на Армана, то есть на человека, одного из них, там поймешь. Кто рэп будет читать, на него только рум кидай, автотюн и поменьше, чтоб ревера. По этому, по вокалистам припев сам знаешь, мой пресет можешь кинуть. Братья, Брат, надеюсь, все три команды будут работать по факту. Е, кот, шықшы, шықшы. Ну-ка, сделай громче. Я, я, я. Қылышта екі Арман, бір Асқар. Бұл жерден шығады тек жұлдыздар. Жинады бізді бүгін алты бақан. Кезінде ауылда мен Қой баққан. О, нет, давай так. Если есть что-то, лучше сразу пишите, потому что время Давай, ограничено. Қылышта екі Арман, бір Асқар. Давай, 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 с этого начнем прямо, а потом сенікінде прям ты скажешь просто. Екі үш сөз айтып отырмын. Иә, кезінде ауылда мен қой баққам. И Арман қойдың дауысын такой, бә. Бә. Қатырамыз. Иә, қылышта екі Арман, бір Асқар. Бұл жерден шығады тек жұлдыздар. Жинады бізді бүгін алты бақан. Да, вот это самое еще раз. Минусовку чуть потише сделай. Я вот это громче сделаю, и все, потому что себя не слышу. Кезінде ауылда мен қой баққам. Вот, давай, заряди прям. Және ма? Да, да. Кезінде мен не? Ауылда Қой баққам. Кезінде мен Теперь ауылда черкасский, да? Кезінде ауылда мен қой баққам. Кезінде ауылда мен қой баққам. Кезінде ау а, жоқ, дұрыс па? Кезінде Осыдан кейін мен а, болды. Давай, давай, еще раз. Кезінде ауылда мен қой баққам. Кезінде ауылда мен қой баққам. Вот так сделай чуть погромче. Кезінде ауылда мен қой баққам. Кезінде ауылда мен қой баққам. Запиши его просто, а потом просто поставим, да? Кезінде ауылда мен қой баққам. Не, до этого Не, не, хорошо было. До этого хорошо было. Без Кезінде- музыки просто запиши его. Просто. Кезінде ауылда мен қой баққам. О, Вот так? Да, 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 и да, вот да. туда. Кезінде ауылда мен қаз баққам. Да, да. Болады? Да. Только его тоже. Ал қазір менің астымда ақ банан. Нет, Болмай ма? Или ритм банан ба? сыймай тұр ғой. Сыймай. Ал қазір астында менің банан. Ал қазір астымда менің банан. Во, во, А, во. да, кеттік. Сторисқа салам, алам, Инстаграм, рифма нужна. Сториске алам салам. Рифма нужно. Инстаграм. Короче, просто повторяю. Короче, брат, Вича, чё там, брат, чё там? Хотя бы так. Так, Арма, замути что-нибудь. чем больше, тем По-братски. Да, Потом чё, я какой-нибудь мотив накину, просто типа Не, припев. блядь, жоқ. Чтоб просто, типа, знаешь. Шымкент, Теміртау. Көкшет. Шымкент, Теміртау, күнде далада. Надо музыка вернее. Время, время, братан. Шымкент, Теміртау. Тағы бір қалай, бір бірдеңке керек. Теміртау, Көкшетау. Давай какую-нибудь песню возьмем детскую, ты просто его напоешь. Просто для прикола. Мы сейчас Давай, ничего да. не придумаем. Флоу из детской песни, йоу. Какой-нибудь Жазда апамның ауылына барып едім қыдырып. Жазда апамның Ебать, 12 минут осталось. У них сколько минут вообще у всех трек? У всех по полчаса. Нет, минута. Бір минут бар ма? У второй команды на весь трек получилось, а у первой, ну там, Давай, давай. дай бог, чтобы половина была. Пофиг, Жазда братан. апамның ауылына барып едім қыдырып. Вам надо срочно записывать много. Братан, братан, давай, давай, срочно. Да ты же знаешь его, айта бер. Жазда апамның аулына барып едім қыдырып, бір қошақан алдымнан шыға келді жүгіріп. Ну это прям фристайл, фристайл, конечно, рэперский что. Хорошо? Или не очень? На жизнь хватает. А? На жизнь хватает. Не, нормально? Нормально, нормально. Брат, Не, у нас припев включи. лучше будет, Включи, она где я припев, где припев, вот где затишье идет. Шымкент Теміртау, Шымкент Көкшетау, бізде бақша бау бау, табиғат тау тау. Вот так я сделаю просто. И вот этот припев дадим нас, мощный, который наш получился же, басындағы. Я, қылышта екі арман бір асқар. Это будет припев, короче. Нормально же? Давай, давай, давай. Тау. Тау. Бау. У. Тау. А, здесь теперь уже по-другому сделаю. Че там, братан, қай жақтан боласың? Шымкент қой, брат. Шизл, жизл. Дибл. Шизл, жизл. Шизл, дибл, дибл. Менікі ең ұзақ куплет менде шеш. Уш. Не, уш керек емес. Уш, удаляй Будь сразу. здоров. Все, Хорошо. кеттік шеш. Теперь, Бір тыңдай. теперь припев, брат. Самый первый припев поставь, его А, дополнить не, а надо. здесь что, ничего не будете еще добавлять? Еще два слова хотя бы. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Включи. Закончите. Да, да, да. Қоссам. Теперь полностью. давай. Теперь этот... Ух, успели, да? Так, уақыт бітті, жігіттер, но мы закончили. Мы просто сейчас бэки добавим, а так все мы текст ничего давать не будем. Че, куда бэки, куда бэки? А, Вот сюда? Самое начало включи, начало включи. Қылышта екі арман бір асқар. Бұл жерден шығады тек жұлдыздар. Е, өшір, өшір, келді. Паузу нажми, видишь хаос? Видишь хаос? На камере все есть, мы текст ничего не будем добавлять, ничего менять не будем. Хорошо. Мы просто сейчас... Нет, касаемо, брат, структур, момент. Да. Мы в 30 минут уложились объяснение текста и объяснение структуры тоже. То есть мы не просили 5 минут поверхностно. Поэтому у нас теперь по оконцовке 15 минут беріледі бүкіл үш өлеңге бұл обработка жасайды. Сведение Звукач жасайды. өзі А, өзі жасайды. По своему смотрели. Да, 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 Всё, да. всё, всё. Поэтому 10 секунд ерте шығып кеттік, брат. Да, тут такая ситуация, мы типа не, Всё, ничего хоро- никто не без говорил, вопросов, как без да. вопросов. Нам тоже не Все, блин, мы бэки не успели просто. Нормально, нормально. Мы тоже ничего не успели так. Я тоже не Я, успел. я достар, У вас бізде там 32 тейка, братан. Мы концовку не успели. Я. Хотели добавить. Да. Иә, үш команда өз тректерін жазды. Максимум- Енді Диар бауырымызға біз 15-20 минут береміз. Үш трекке де өзінің фантазиясымен сводка жасайды по-быстрому. И тыңдаймыз. Біздің реакциямыз бір-біріміздің тректерімізге. Сосын үш команда бір-біріне голос береді. Соңында бір командада екі дауыс болады по-любому. Ай, По-любому екі дауыс. Сол команда бізде қарапайым брендінің футболкасын ұтып алатын болады. Братан, Менде, менікі болады ол футболка. Пацаны, сразу говорю, чтобы никто ничего не испортил. Он, такие исходники были. Из этого, то есть завтра звукач қандай екен деп уровень қоймаңыздар. Какие были исходники, соған байланысты бұл обработка. Все, 15 минут дает, и Да, мы выходим. Да, все, мы вышли. Диар, удачи. Е, Диар, шыңдар. Давай, шыңдар. Ал, құрметті достар, үш команда жиналды. Бір-бірден тыңдайтын боламыз. Бірінші бізде Айсты командасы. Кеттік ал. Кімдікі бірінші? Бірінші Дауыс Айсты, максимально шығар. Айсты команда. Максимально дауыс. Айсты. Кім вообще бізге қарсы шығып жатқан? Біз Айсты мында осындамыз, бізде болды, қорықпаңдаршы. Айырамыз қазір. Сен жүзің көркіңнен таң қалдым, сезімімді айтшы сен жаным, ойыншы менде сенің бағың, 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 бағың. Сезімімді көркіңнен таң қалдым, сезімімді айтшы сен жаным, ойыншы менде сенің тең бағың, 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 бағың. Оның қасында, оның құшағында жат мені ойлама, ой ойлама. Оның қасында, оның құшағында жат мені ойлама, ей ойлама, ей ойлама, ей ойлама. Ей ойлама. Түнде көшеде, күнде плей. Уақыт жоқ, е, е, таймер бітті, е, е, бір нәрсе айтасыз ба? А, не айтамын? Уақыт жоқ, жоқ, уақыт бітті, үлгермей қалдым. Go! Я! Сен жүзің көркіңнен таң қалдым, сезімімді айтшы сен жаным, ойыншы менде сенің бағың, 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 бағың. Сезімді көркіңнен таң қалдым, сезімімді айтшы сен жаным, ойыншы менде сенің тең бағың, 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 бағың. Арман! Стоп, стоп, Қарашы, қарашы. Көт басып тұр. Көт басып тұр. Арыстың версиясын айтсай. Көт басты. Мына жерде Арыс алып шықпаса болмады. Жестко, жестко, жестко. Жас, молодец. Арыс, Арыс, молодец. А, бірдеңе, а. Молодец, Арыс. А, Просто записьтен алдын ащы не жеп алған ғой, крылышки ше. Chicken mix. Жоқ, не көтім ашып тұрғаннан кейін айтам. Иә, жалпы иә, тыңдадық, эмоциямызды сразу айтайық онда осы трекке қатысты. Припев маған прям ерекше ұнады. Реально, вот Тимурдың припеві бір как будто бір как будто бір иә, иә, как будто бір хит сияқты ма, иә? Есть, есть. Иә, иә, бір изюминка бар кәдімгідей. Арысқа ерекше. Арыс бізде өмірінде бірінші рет рэп жазып тұр. Рэп білмейді ол. Иә, өмірінде рэп жазып тұр, бірақ ол уровеньге жақсы. Сильно. Жақсы, иә, ол уровеньге жақсы. Біз ойларымызды айтайық, что там саған қалай? Күшті, керемет. Арыс братанға вообще таңғалып отырмын. Тимур припевті структурасын әдемі салған екенсің. Обработка жайлы сатурацияны күшті қосқан екенсің. Негізі звучание 5 минутқа потолок деп санаймын. Иә. 5 минутқа потолок. 5 минутқа это да. 5 минутқа потолок. Вполне впечатляет. Иә, осындай. Мен айтайын, мен айтсам бола ма? Короче, припев тема да, кішкене такой на восточном. Да, да. Что-то прикольное. Таңдадым. Но единственный момент, жаңағы о чем сама песня, именно Мәні по жоқ. тексту. Тематика, По тематика. тексту я не Өзі әннің аты өзі мәні жоқ. Мәні жоқ, сапасы да Маған, жоқ. короче, есіме сақталғаны, вот уақыт, уақыт, жігіттер, уақыт, уақыт, вот это место. Уақыт болмай қалды. Как фишка. Фишка, как И А фишка Тиманікі симпла. вот именно мелодично, классно, Да. но типа, ну, о чем песня, вот это чуть я недопонял, немного. Бывший туралы айтқан ба, бывший туралы? Тогда понятно все. Тогда все понятно. Бәрі не бар, бәрін қосып қойған ана жақта деген. Вопросов нет. Ну, красиво, красиво. Ана жақта мен именно екі-ақ минут қалғанда есікті қақылдап отыр. Мен деген нақты оқып үлгермей жатырмын. Менің ойым сапасы бар да, мәні жоқ. Сәні жоқ де. Сәні де жоқ. Әні жоқ. Әні де. Әні бар. Ренжімеңдер. Мен шындықты айттым. Поехали. Второй трек это біздікі NBK. Ма? Қандай NBK ма? NBK. Давай, давай, давай. Сөйлемейміз. Сенің көздеріңнен көрінеді барлық махаббат. Алыстама шынымен өтінемін. Сенің көздеріңнен көрінеді неткен махаббат. Алыстамашы тек өтінемін. Сенің махаббатыңнан күйіп барамын. Сенің махаббатыңнан күйіп барамын. Арамызда біздің айдала, сені қай қала алыстатса да кедергі емес сені ойлауға. Алыс болса да барам мойындама. Күш уақ болып жүрегіме таралған, сенімен бірге болғым келетін көп арман. Сылдыр дауысың маған көңіл күй береді, жүрегім сөйлесе сені сүйемін дер еді. Сенің парақшаңа тараттым флоу, лүпілге толы ғажапсың оу. Сені іздейтіндер терең ойлансын, маған керек емес сенің тәнің. Ол болдырады. Айт ал. Айта берейін ба қазір? Иә. Че там, ұтылдыңдар ма? Сенің көздеріңнен көрінеді барлық махаббат. Алыстама шынымен өтінемін. Сенің көздеріңнен көрінеді неткен махаббат. Алыстамашы тек өтінемін. Сенің махаббатыңнан күйіп барамын. Сенің махаббатыңнан күйіп барамын. Лидирующий позиция. Лидирующий. Әзір, пока, иә. Берме қолын, бермеңдер, бермеңдер. Қазір тыңдайды біз, бермеңдер. Еще не все, весло. Иә, ал, енді Все потеряно. кезекпе кезек ойларыңды айтыңдар. Ойлар көтке Міне, Асеке бастасын. Брат, брат, брат. Ойында көтке тықпай. Тихо. Сөз берейін. Внимательно слушай. Иә. Короче, бірінші әнге қарағанда, вот это уже как будто уже песня. Уже. Мен ойымша жоқ. Мен ойымша бұлар заранее Енді мынаның студиясы Ну, ғой. Опять же, Өздері да. дайындап алған Как сияқты. будто вот, Иә, как будто. они 2 месяца Да, писали. да, да, да. Как будто Бір как қойдық будто біз где-то сендер. Вот тұрып қалған, нетіп қалған, и вот так пук-пук, но припев цепляет. Это вот. Ну, я где-то слышал этот Прямо. мотив деп қойды. Қойыңдар, е, қойыңдар. Да, Ойда, да, ойда, мен ойда, айтайыншы, я не слышал, я не мен айтайыншы, слышал, ойда, шын ойда. айтайыншы, Но Қазбек вытащил. заранее дайындалған Мотив бұлар. тема. Бұлар арамлар. Біз настоящий біздерміз, Вот, үшеуміз. по идее, Бүгін ну, таныстық, қазір көреміз, да, да. бір минутта трек Дальше істеді. дальше тыңдай. Ол жоқ, мнение сондай Хотя, да, да, арамлар вы бұлар. знаете, Бұлар вот это арамлар. все дела. NBK. А біз в натуре вот не знали, что, и вот так прям, прям с нуля вот, прям вот. NBK, міне сендерге Сендерге NBK, айтайын, бля. қараңдар, енді. NBK, бля, міне сендерге. Окей, окей. Арамлар, бля. Міне сендерге. Міне. Арамлар, арамлар. Көт бастыра! Вот Асеке говорит, тихо. Мотив тема. Тихо. Асеке айтып жатыр ғой, то, что сендер знакомыйсыңдар, бір бірін танисыңдар, Иә, бір бірін иә. білесіңдер. Ана Қазыбек пен Бико бүгін танысты. Алдама? Алдама? Так, Мен айтсам да. В этом-то и прикол, Иә. что Бико, в принципе, песня, ну, Он вообще ноль, брат. он Ол- был, ол- может, где-то. Я просто не особо заметил. Брат. Я только вот Казбека заметил. Мынау Вот честно. музыкамен кім антоним? Бико. Өтірік соқпа сен уже. Оны біліп тұрмын, но я почему-то вот, как будто вот Казбека песня, вот Казбека эту. Да, да, как будто заранее Ну, приготовил. енді мнение ғой, иә. Окей. Жалпы жігіттер тыңдайық, не ойлайсыңдар? Тима, шынын айтайын. Қазақстан, Қазақстан дауысын тыңдап келіп тұрмын. Это мен, я промолчу, кім Арыс айтсын. Біліп тұр ғой бұл да арамыз. Арыс бізде Заранее капитан дайындалған. команда. Е, құмаш. Тихо, все, все, тихо. Өте әдемі. Сен былай айтсын. Профессионально, профессионально істелген, как будто 2 ай жаздыңдар оны. Да, 30 минут ішінде өте жақсы, керемет. Ну, иә, иә, біз жазғанның эмоциясы 2 ай жазған сияқты. Демек, мы сендерді таңғалдырдық, да? Иә, таңғалдырдық. Рахмет. Енді мына жақта Арман, не дейсің? Иә, шынымен де өте керемет ән шықты. Я думаю, достойно за 30 минут вообще. Әдемі, иә. Әдемі. Тимур, сен ше? Болды, Арыс бізде Сен айтсаң, код қаштырма сен. Қарсы, қарсы, қарсы. Дима, ничего, келесіде барма. Келесі бар Біз реванш сұраймыз дейді. Дайындаламыз. Келесі бар. Иә, окей. Иә, жігіттер бәрі таңғалды, әдемі. Енді үшінші тректі тыңдайық, третий трек. Man, you know who that is. It's Я, я. Қылышта екі арман, бір асқар. Бұл жерден шығады тек жұлдыздар. Жинады бізді бүгін алты бақан. Кезінде ауылда мен қой баққам. Я, қылышта екі арман, бір асқар. Бұл жерден шығады тек жұлдыздар. Жинады бізді бүгін алты бақан. Кезінде ауылда мен қаз баққам. Ал қазір астымда менің банан. Хавимен фотоға түскен чотам. Жаз апамның аулына барып едім қыдырып, бір қошақан алдымнан шыға келді жүгіріп. Шымкент Теміртау, Шымкент Көкшетау, бізде бақша бау, табиғат тау. Че там, братан, қай жақтан боласың? Шымкент қой, брат. Шымкенттің өзінен ба, брат? Жоқ, ей, Жетісай ғой. Шымкент Теміртау, Шымкент Көкшетау, бізде бақша бау, табиғат тау, тау. Шымкент Теміртау, Шымкент Көкшетау, бізде бақша бау, табиғат тау, тау. Қылышта екі арман, бір асқар. Бұл жерден шығады тек жұлдыздар. Жинады бізді бүгін алты бақан. Man, you know who that is. Кезінде ауылда мен қой баққам. Все, да? Все, по идее, все. Все? Чё там, бля? Чё там, бля? Кімнің көті ашылды? Кімнің көті ашылды? Ничего не понятно, көрдіңдер ма? Біз әнімізге шығып, біздің әнімізге, келесі әнімізге Шиза, Сеймо солар шақырамыз. Фитқа. Жеге, вот реально, респект. Өйткені, иә, иә. Саған емес, ана. Е, вот сендер вот. Triple fuck you сендерге. Сильный текст, ребята ушатали Triple просто, без айрандар. сомнений. Четко, четко. Что, еще раз хотите послушать? Еще раз. Давай, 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 стоя, стоя, послушаем. Давай, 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 давай. Spotify'да тыңдайсыңдар. Громче делай так. Мына жаққа кел, мына жаққа кел, брат. Ана жаққа қарап тұрайық. Выйдешь сюда? тек жұлдыздар. Жинады бізді бүгін Алтыбақан. Қылышта екі арман, бір асқар. Бұл жерден шығады тек жұлдыздар. Жинады бізді бүгін Алтыбақан. Кезінде ауылда мен қазбаққан. Астымда менің банан. Хави мен фотоға түскен фото. Жаздықтың ауылына барып едім қыдырып, бір қол алдымнан шыға келді жүгіріп. Шымкент Теміртау, Шымкент Көкшетау, бізде бақша бау, табиғат тау. Қай жақтан боласың? Шымкент қобыр. Сен Жетісай ғой. Шымкент Көкшетау, бізде бақша бау, табиғат тау. Шымкент Теміртау, Шымкент Көкшетау, бізде бақша бау. Качай, качай! Қылышта екі арман, бір асқар. Кайф! Бұл жерден шығады тек жұлдыздар. Жинады бізді бүгін Алтыбақан. Мә, базар жоқ, качай, ема! Аттым деп ойлайсыңдар ма сонда? Музыкаға билет. Конкретно мына мен мынаны біле алмай кететін болдық. Қарапайымнан тоқта, қарапайым футболкасы дайында бар. Бетек, давайте, бетек. Иә. Сөз, сөз, сөз. Резкое голосование. Бұл жерде жазы уақыт құртпай қояйық. Үш капитан. Міне, Қазбек кім? Асқар. Асқар кім? Тимур ма? Тимур, кел. Тимур көз ашып. Иә. Давайте осы жерде сразу голос бере салайық по очереди. Асеке, кімге бересің? Мен бастайын ба? Иә, өзіңе бере алмайсың. Өзіне бере Бер алмайсың. өзіңе шеш. Иә, бұл команда кімге береді? Так, ну, егер екі команданы салыстыратын болсақ, то Қазбек, конечно. Қазбекке ма? Так, звучал прям как песня. Иә, біздің NBK командамызға дауыс берді. Демек, NBK-де бізде бір ұпай бар. Сен де бізге бер. Енді Тимур, сенің командаң кімге дауысын береді? Өзіңе бере алмайсың. Мен маска деген адамға дауыс беремін. Асекенің командасына ғой. Triple A. Енді бұл жерде біздің дауыс, брат, шешпейді. Қазір откровенно скажу, 3-0 Асеке порвал жесть. Иә. Жоқ, мен сұхбат айтып. Жоқ, мен сұхбат айтып. Өте қиын болды. Негізі бұл бізге 30 минут өте аз, бірақ біз оны 5 минутта жаздық. Енді қарсыластарға сәттілік. Қарсыластарға сәттілік. Келесіде бұл жерге Шиза, Сеймолар келсін, мынандайлар, ноунеймдер келмесін. По факту, по факту, по факту. Емес, наоборот, айтпадым басқа. Ал, құрметті достар, Дрейк, по келе беріңдер. Бастараймыз, Бастараймыз, келе беріңдер. Келем десең келе береді өзің. Жоқ, келем десең келе беріңдер. Өзі біле ма, типа өзі біле ма? Иә, енді ең басты сыйлықты сендерге сыйлайын. Құрметті достар, қарапайым бренді Қазақстандағы номер 1 бренд деп айтуға да болады. Өйткені бұл брендтің киімдерінің сапасы шетелдік, әлемдік брендтерден қалыспайды. Осы футболкалар бізде ұтқан адамдарға, қара түс саған қара болып киініп жүрген көп. Көк. Жарайды, Асекеңе қара. Менде ағы бар. Сенде ағы бар. Арман уже сатып алған екінші түсін алып жатыр бізде. Көк саған. Және де бізде Арман. Арман браттан міне. Ақ футболка. Я, достар, бұл я бұл футболканы заказ беру үшін міне назарларыңда Инстаграм арқылы кіріп заказ берсеңдер, үйлеріңе дейін тегін жеткізіп береміз. Сондықтан заказ беріңіздер. Және де біз бұл видеода үлкен рахметімізді Қазбек деген жігітке және де Диар деген жігітке білдіргіміз келеді. Сендерге действительно рахмет. Вот, осыларға рахмет. Осылар міне нағыз Нағыз Triple A-ды ашқан, блядь, студия бұл. Бір минут, Алтыбақан командасына үлкен рахмет. Коллаборация очень мощная, очень классный проект. Әр командаға құрметіміз шексіз, алғысымыз шексіз. Пацаны молодцы, все красавчики. Надеюсь, дальше уже сам основатель все скажет. Я. Енді типа қарапайым, я только... Конечно, брат, брат. Қарапайым батл. Жоқ, мы не Triple A, тупой еще тупее қоя салмадық. Еще бір нәрсені айтайын. Тоқта, тоқта. Мынандай бір ирония судьбы десе де болады. Қазбек бізде сэмпл батл деп идея тастады ғой. Сэмпл, симпл деген сөзге де ұқсайды. Бізде симпл бар. Сосын және де қара, сэмпл, симпл деген сөзге ұқсайды, ал симплдың переводы ол қарапайым деген сөз. Ну все. Білесіңдер ма? О, зачем ағылшынша, орысша мүмкін просто Е, қазақша қарапайым сөйле! Тек қана қазақи пропаганда. Иә. Қарапайым батл. Иә, қарапайым Қарапайым батл. батл. Иә, алдағы уақытта тағы да сендерге ұнаса, сендердің қолдауларыңмен, лайктарыңмен, комментарийлеріңмен екінші бөлімде басқа жігіттерді шақырып, солармен бірге. Қалай сен басқа шақырып, біз ұтып тұрық қой. Сен қара, сені шақыратын уақыт келеді. Айтайын ба? Бірінші бөлімде сен ұттың, командаң. Екінші бөлімде басқа біреулер ұтады, үшінші бөлімде басқа біреулер ұтады ғой. Полуфинал, четвертьфинал. Үш чемпион төртінші частьта жиналып, солармен батылдасасың. Қалай жауап? Ну и призовые фонды там тоже. Оны да, жоқ, оны да, жоқ, оны да спокойно ұтамыз, жігіттер, мен уверен сендерге. Все, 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 ладно, базару нет. Барлықтарыңа зачитаю рэпака в стиле Тупака, goodbye. Все, завершаем, завершаем. Лучше не будет. Сау болыңдар, достар. Лучше не будет, брат, уже все. Достар, видеоны бітірмей тұрыңдар. Бізді басынан соңына дейін осындай керемет сапада түсіріп жүрген ол Алихан брат. Үлкен рахмет саған. Осы уақыт бойы кәдімгідей шаршамай, талмай, ешқандай претензия айтпай түсірген үшін. Жігіттер, Астана қаласында кімге, жалпы бүкіл Қазақстанда кімге профессионалды түрде съемка керек, видео түсіру керек болса да, love story, той, беташар, тілашар, сүндет той, разница жоқ. Осы жігітке хабарлассаңдар болады. Міне, назарларыңда инстаграмы тұр. Осы логин арқылы кіріп, осы жігітті шақырсаңдар, сендерге керемет сапада видео түсіріп береді. Әлихан бізде әрі қарата біздің контентімізді түсіре береді, бұйырса. Сол жалпы, иә, рахмет саған. Иә, қуаныштымыз сенімен бірге жұмыс жасағанымыз үшін. Сау болыңдар.